Түркістан облысы Зертас кта командасы, қарсы алыңыздар. Кеш жарық Қазақстан, мереке құтты болсын. Осы жақ жақсы екен жалпы негізі. Мынау құрметті әділқазы алқалары. Мынау алдыңғы ойында жалпы бүгінгі әңгіме сол алдыңғы ойын жайлы болайын деп тұр. Кубок берген кезде сіздер дұрыстап түсіндіріп айтып бере жібермепсіздерді. Ол келесі турға өтетін бір бал сияқты бірдеңе деп. Налар үйге әкет қапты оны. Біттік, екі кубок алдық, чемпионбыз деп ойлап қойған ғой бұлар. Ауылдағылар звондап отыр, чемпион болсыңдар, құтты болсын деп. Соны сәл айтып түсіндіріп жіберу керек. Мен өзім де айтпаппын да бұларға. Бұлар чемпион болып біттік деп құп кеткен ғой мыналар. Шаштарын барбершоп қалдырып. Кәдімгі таксиді паркингке дейін шақырып. Кәдімгі басқа командаларға сценарийіне көмектесіп бұлар. Мына көкем кәдімгі азан мен ерте тұрып қысқа шорт киіп алып дворда жүгіріп творог жеп кофе ішіп кәдімгі ит асырап жатыр қазір. Итін киіндіріп қойған оны. Редакторлармен ерегісіп олардың гориласын ішіп. Қиын болып кетеді деген ғой. Суреті жоқ болса да кітаптар оқып анау бір сәт терезеге қарап терең ойланып бұлар сұмдық болып жатыр кәдімгідей. Ой, магазинде күйермен төлеп жатыр. Әйтеуір тәкеңе звондап Масликовтың номерін сұрап офис жалдап бұлар. Ана секретарша болмайды. Сен уже секретарша тауып қойғансың ба? Сен оны не амақшысың? Мен ғой бастық. Сен бастық болсаң онда мен сенің замың боламын, иә? Ой, ол не аласыз, замың болып ол жұмысы көп боламын. Мен сізге бір тірлік тапсырам, сіз точно істей алмайсыз оны. Одан кейін мен сізге ұрсам дап дардай қылып сізге ұрсып тұрғанда маған да ыңғайсыз да. Жарайды, онда зам болмақ қояйын. Онда бухгалтер болайын да мен. Сендердің айлықтарын есептеп ақшаларын бермеймін ба? Ой, бухгалтер болып не қыласыз? Ол жерде ақша жүрген жерде білесіз өзі. Есепке вообще жоқсыз. Ертең анау сейфке сақтайтын ақшаны нәсіңізге тығып қойып біздің ақшаны пенсия қылып беріп болмайды ол. Сонда не болды сонда офисте? Сенің замың болмасам, бухгалтер болмасам охранадан басқа жұмыс қалған жоқ қой офисте? Охрана да болмайды сізге. Мен охрана дегенге кәдімгі ірі-ірі бірдеңені қорғай алатын біреулер елестейді ғой. Секьюрити боламын бұнда? Ойбай, бұндай сөзді қай жақтан білесің сен? Секьюрити деген вообще отморозоктар ғой олар. Не болады сонда? Сен қарауыл боласың. Кәдімгі қалың күпәй киіп аласың. Өзің жеке кабинетің болады. Ішің пыспайды. Ішінде Джонифи деген телевизор бар. Бажырлап кетсе басына бұл ұрасың. Өз анық қып көрсетеді. Сосын ана кроваттың астына тақтай қойып ал. Белің ауырмайды. Сосын есікті абайлап аш. Өз құлайын деп тұр. Сонда біздің офис дамымай ма? Бүйтіп камера қойып, бүйтіп дамымаймыз ба? Дамымаймыз ғой, ашылғанымыз газ қойын. Сен оған дейін телефонын зарядқа толтырып ал, фонарик жағып түсіріп жүре тұрасың ғой. Екі күн істеп, екі күн демаласың. Болады ғой. Пенсионды жүргізіп қоямыз. Мен ше, Нұрлыбек, мен не істеймін сонда? Сен мынаның сменщигі бол. Мен не істеймін? Қазір саған жұмыс болмай тұр енді. Сен мынау біреу ауырып қалған кезде или сұранып кеткен кезде осының орнына түсесің. Сәл шыдасаң, көкемде пенсияға жақындап қалды ғой. Бәрі жақсы ғой әріптестер. Мынау
құрметті әділ қазалқалар, өткенде алдыңғы ойыннан кейін осы әділ қазалқалармен сөйлеп шықтым мен. Қойшы, не дейді? Ена, Болат ағам жақындап келді. Ен, Нұрлыбек, сен бір өзің сөйлей бермей, қасындағыларды да сөйлет. Болмаса командадан шығар жере сал дейді. Сен дедің? Екіншіңіз дұрыс ау дедің. Білмеймін, өзің көресің ғой деді, кетіп қалды. Сөйт. Ол жақтан келе жатқан ем, алдына Гүлнар әпкем шығып қалды, алдың қойындағы. Ол кісі не дейді? Сөйтті де, есендер әңгімен жақсы айтады екенсіңдер. Сол әңгімелерің арасына менің қобыз деген әнді қосып қойсаңдар қалай болады дейді. Біз өзіміз әңгіме айтамыз. Арасында қобыз деген әнге етіп атса. Бір кәдімгі жыршының еске алу кеші болып кетейін деп тұр ғой. Демек бір тыңдайтын әндер бар екен көп. Қос шыған. Мынау Гүлнар әпке менің атымнан тегін реклама. Сөйттімді кім таза ауа жұтайын деп шықсам, әділ ағамыз тұр екен таза ауа жұтып. Ол кісі не дейді? Мен сенің актерлық шеберлігің бар екен дейді. Оны қаяқтан байқап қойған, сөйтіп кет Голливудқа киноға түсеміз дейді. Бірінші өзіңіз түсіп алсаңыз дедім. Жүрмен ғой. Маған Қазақстандағы кинолар болады айтып дедім. Болды деді. Сол мен ішке қарай кіріп келе жатқаным, ерекең шығып қалды алдымнан. Сендер кімсіңдер? Мен сендер бұрын КВН-нен вообще көрмеген ғой дейді. Мен де сізді көрмеген ғой дейді. Сөйтті де, сол Тұрсынбектермен бірге ойнаған ғой деп бұрылып кетіп қалды айтып, ренжіп қалды ма білмеймін ғой. Ереге нормаль ма бәрі? Одан кейін келе жатқан кезде Мақсат ағаммен жолықтым. Өзінің бағдарламасына шақырып жатыр. Біздің команданы кәдімгі екіге бөліп, сол жерде пікір талас болып, елдің, жердің бір сондай әңгімелер айтайық деп шақырып жатыр да. Мен сендермен барсам, ондай елдің, жердің әңгімесін айтамаймын мен. Тек айқайлай берейін деп тұрып қалды. Сосын бір білім министрлерін, денсаулық министрлерін шақырған кезде, мен өзімді шақырсаңыз болады деп айттым да. Болды, хабарласам деді. Сөйтіп сөйлесіп келе жатқан кезде, гримеркаға келе жатқан кезде Хамит ағамыз ұстап алды. Маңдай жалтырап кеп қалды. Ей, бірден ұрысты ол кісі. Ей, сендер деген Шымкенттің атынан шығайын деп жатсыңдар. Биыл чемпион болуларың керек дейді. Как будто өзі келе сап чемпион болып кеткен адамыз. Ей, қалалар құрамасын төрт составын құрды. Одан болмады. Ауылдан Жетісайдан інілерін шақырып, шәкірттерін шақырып, сөйтіп чемпион болды ғой. Енді сөйтіп бұйырған екен да бұл кісіге. Бірлігі мықты екен. Ол кісілердің бәрі тек сенімен сөйлескен екен. Я, менімен сөйлеспейді ол кісілер. Сенімен не деп сөйлеседі олар? Саған тек ұрсатын сияқты ғой. Ей, сен ондай кісілермен сөйлесуге миың уровень жетпейді сенің ғой. Сен миың ар кетсе құрмасқан үйін бұсып салғаны жетеді ғой. Болмайды ғой ондай кісілермен. Қазір мынау құрметті әділ қазалқалар, енді ойларыңызды түсіндім. Бір сөзін шыдай тұрыңыздар. Сіздермен бірге болған Зертас құрамасы. Әлі талай әңгімелесеміз. Жүрегің әлі.